жалпы мынандай сұрап отыр да, бір кісі біреу ассалаумағалейкум деп айтса, оған екінші адам уағалейкум деп жауап берсе не істейміз дейді. Уағалейкум деп негізі мұсылман адамға жауап берілмейді. Не үшін осы сәлем деген сөз не үшін? Бұл уағалейкум деп мұсылман емес адамдарға айтылады. Мына бір кісі әпкеміз не қарындасымыз, Алла разы болсын, Ясин сүресінің қазақша мағынасы қалай деп, жалпы мағынасы деп сұрап жатыр ғой. Осы Ясин сүресінде өзі Ясин сүресін Құранның жүрегі деп айтады ғой. Сол Ясин сүресін Құдайдың құдіреті осы біздің тақырыбымызға сай келетін бір аяты бар. Ясин сүресін Құранның жүрегі қылып тұрған бір аят бар. 4-ші не 5-ші бетінде İnna ashabel cennetil fi cennetil yevme fi şugulin fâkikûn de basalatın ayet. Sonra bir törtüncü katarlarında bulu görük. Selamun kavlen min Rabbir Rahim degen ayet var. Biz aytamızda karanız. Esselamu aleyküm deyimiz. Bu ne degen söz? Sağan Allah'ın selimi bolsun degen söz. O selim ne söz bu? O kaç yerde bu selim? Sonra da kimde kim sağan assalamu aleykum, Allah'ın sağan selamı olsun deyip selam verir de tanıdan Müslüman bulatın olsa oğan ve aleykum ve selam deyip cevap verilir. Sağan da Allah'ın selamı olsun oğan deyip. Al eğer ola da Müslüman emes bulatın olsa oğan ve aleykum deyip aytılır. Dedi, degenmen selam bu tek Müslümanlarga arnalgan nerse. Araş, selam degen kay vaqta bolat. Jaña ayatta ne dedi? Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Cennetke kirgen adamlarga aytıladı bu söz. Cennetke adamlar kiredi o. Sol kezde olar rahimdi, merimdi Rabbilerinden selam alattı. Selam sözünü alattı. Cennetke kirgenlerge selam degen söz aytıladı erler. Mana sol sözdi aytıp jatır. Сол сөзді айтып жатыр. Саған Алланың сәлемі болсын деген сөз. Сен мұсылмансың. Сен сол жәннатқа кіріп, сол Алла Тағаланың сәлемін алушылардан, сол сәлемді алатын адамдардың қатарынан болсын деген дұға ғой бұл. Болсын. Кез келген адам, кейбір адамдар бұл нәрсені жаңа жаргон қылған салам деп жүргендер бар. Бұл жаргон қылатын нәрсе емес, бұл дұға бұл. Бұл дұға.